Тәуелсіздіктің құрдасы өңір тұрғыны Дәурен Зейнуллиннің мемлекеттік қызметтегі еңбек өтілі 5 жыл. Ол облыстық әкімдік аппаратында өңірдің инфрақұрылымдық дамуы бойынша мәселелерге жауапты. Арна тілшілері мереке қарсаңында бөлім жетекшісіне дейін жоғары бап әріптестерінің арасындағы беделге ие болған маманмен кездесті. Дәурен Зейнуллин Мағжан Жұмабаев ауданының Алуа елді мекенінің тумасы. Еліміз тәуелсіздікке қол жеткізген жылы дүниеге келген ол, мұндай сәйкестікті жақсылыққа балап, үнемі мақтан етіп жүреді. Тағдырдың ерекше сыйы деп түсініп, үлкен жауапкершілік жүктейтінін біледі. После окончания университета я Университет тәмамдаған соң мемлекеттік қызметке тұрдым. Қалалық әкімдікте басқармаларда істедім. Қазір облыстық әкімдіктің аппаратында инфрақұрылымдық даму бөлімінің жетекшісі қызметін атқарып жүрмін. Ата-анам адал еңбек етуге үйреткен. Анам мұғалім, әкем жүргізуші. Олардың үмітін ақтауға тырысып жүрмін. Бөлім жетекшісі өңірдегі құрылыс, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен жолдар мәселесімен айналысады. Тұрғындардан келіп түскен өтінімдер мен сауалдарға жауап береді. Маман ешқайсын назарсыз қалдырмауға тырысады. Том, что я являюсь ровесником независимости. Мемлекетіммен бірге өсіп, оның дамуына өз үлесімді қосуға дайынмын. Мемлекеттік қызметкер болатынымды бала кезден білгенмін. Саналы таңдауым деуге болады. Дәурен Зейнуллин бүгінде отбасын құрған екі баласының әкесі. Ол мен қызына жақсы тәрбие беріп, оларға үлгі болуға тырысады. Әсел Оразбаева, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.